Бір күндік жолға шықсаң, үш күндік жол аз қал деген қазақ. Тегін айтпаған. Апан шұңқырлы жолдармен секіріп серкілдеп, көлігің сынып далада қалғанда бұл мақалдың дұрыстығына иланасың. Қазіргі Батыс Европа, Батыс Қытай көлік дәлізінің орындағы бұрынғы жолдардың сықпыты сонда еді. Білесіз, бұл дәліз Қытайдан Европаға тауар тасымалдаудың ең қысқа жолы болмақ. Бұрын тауарларды теңіз арқылы жеткізу үшін 45 тәулік кетсе, темір жол арқылы апаруға 15 күн жұмсалатын. Енді жол қысқарады, тауарды 10-ақ күнде жеткізуге болады. Қазақстан арқылы өтетін жолдың ұзындығы 2787 шақырым. Құрылыс жұмыстары Ақтөбеден басталып, Қызылорда, Жамбыл және оңтүстік Қазақстан арқылы жүріп жатыр. Батыс пен шығысты жалғаған Ұлы Жібек жолының қазір қарқыны қалай? Ғани Қалмаханов жолға шықты, құрылысты көзбен көрді. Күре жолдың бойындағы қарабұтақ осы кезге дейін автокөлікті керек қылмаған ауылдардың бірі. Жағдайы жетпегенін емес, жолдың нашарлығынан. Халықаралық көлік дәлізінің арқасында қазір мұндағы жұрттың аяғы ұзарған, алыстағы ағайынмен барыс келіс жақсарды, ауылдың ажары ашылып, тұрмыс жақсарып келеді. Бұрынғы көрген күніміз осы арадан шыққанда Ақтөбеге 10 сағат жүріп баратын едік. Онда да егер машина жараса, қиыншылық шашетектен болды. Ал осы тұрғанда қазір 2 сағат 15 минутте Ақтөбе дегенге көз жасылғанша барамын. Ал батысқа қарай сапарлап шыққан жүргізушінің ішінде Ырғыздың жолынан ығыры шықпағаны жоқ шығар сірә. Сонысына қарап, бұл маң ел арасында өлім жол аталып кеткенді. Қазір өлім емес, өмірге, келешекке бастайтын күретамырға айналды. Жол салынғаннан кейін екі үйдің бірінде жеңіл машина бар. Тұрмыс тіршілігі жақсы, бір-бірімен аралас құраластығы да көбейді. Бұрынғыдай жолдың азабын тартып ауырсынбайды. Батыс Еуропа, Батыс Қытай көлік дәлізінің игілігін көрген аймақтардың алғашқысы Ақтөбе облысы. Ресей шекарасынан басталатын 628 шақырым жолдың құрылысы тұтас аяқталған. Жолдың жақсарған арқасында енді көлік нөпірі де артып отыр. 3000 көліктен аспайтын еді тәулік бойынша өтетін. Қазір 12-13000-ға болады, 15000-ға дейін жақындап қалды. Батыс Еуропа, Батыс Қытай тас жолы екі құрлықтың арасындағы сауда саттықты жандандырумен бірге жолаушылар сапарының қауіпсіз болуына да жағдай туғызбақ. Оңтүстік Қазақстан облысы аумағындағы автокөлікке асу бермес аймақтардың бірінен саналатын шақпақ беліне тау қойнауын тесіп жерасты өткелі салынып жатыр. Ұзақтығы бір шақырымдай болатын тоннельдің арқасында енді қара жолды қармен өріп тастайтын боранды бұрқасын жүргіншілерге қиындық тудырмайтын болды. Мынау Батыс Қытай, Батыс Еуропа көлік дәлізінің бойында тіптен ел аумағында автокөліктерге арналып алғаш рет салынып жатқан жерасты өткелі. Машинелер бір-біріне есіл қарсылы жолықпай бір бағытта жүріп отыру үшін мұнда осындай екі бірдей өткел салынып жатыр. Оңтүстік Қазақстан облысының Түлкібас ауданы аумағынан басталатын жерасты өткелі Боралдайдың баурайын тесіп өтіп Жамбыл облысының шекарасына жақын маңнан бірақ шығады. Жалпы ұзындығы 960 метр, екі бағытта жүретін болады, төрт жолақта. Бір бағытта екі жолақ, екінші бағытта бір жолақ. Ені бірінші сараптың жол талабына сай келіп 11 метр биіктігі 15 метр. Жерасты өткелінің құрылысы келер жылы аяқталады, күзде пайдалануға берілмек. Күре жолдың елге тигізген тағы бір пайдасы, талай жұрт соның арқасында кәсіп тапты. Ресми мәліметтер былай дейді. Көлік дәлізінің құрылысына 35 мыңнан астам азамат қатысқан, оның тек 500-дейі ғана шетелдік, қалғаны өзіміздікі. Құрылыс жұмыстары жол саласындағы мамандарымыздың да кәсіби тұрғыда мол тәжірибе жинақтауына мүмкіндік берді. Шетелдіктердің озықсын үйренді, біліктілігін арттырды. Шералы Ахметовтың мердігер компанияда жұмыс істеп жатқанына жылға жуықтап, содан бері шетелдік білікті маманның қасында тауды тесетін техниканың қыр-сырын меңгеріп жатыр. Жасыратын жоқ, бұл істің көзін білетіндер өзімізде сирек. Жігіт ағасының айтуынша, қауіпті де қатерлі кәсіптің құпиясы да мол екен. Тунелді тесеміз. Тесемізде кейін келіп, мына бұзыратпен неғыла жарады. Мына қой батқан себептеріміз, мына арматурларды, мына су тамшылап, бұдан су жерге неғып түсу үшін. Істелінген нелер. И бәрі қатайтып, мынаны ұстасын бір қалыпты нелерді де, неғып кетпеу үшін. Сапалы жол туризмнің де тірегі. Қасиетті Түркістан шаһары бүгінде төрінен қонақ арылмайтын қасиетті мекенге айналды. Тарихи орынға келгендер саны биыл 1 миллионға жуық. Мәселен, 2006 жылы Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне небәрі 620 мың адам келіп зиярат жасаған болса, 2013 жылы олардың саны 701 мың, ал биылғы 9 айдың өзінде 800 мыңға жетіп отыр. Бұл ең әуелі саяхатшыларға қызмет көрсету сапасының артқаны, сосын қатынас жолының жақсарғанының нәтижесі.
Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық көлік дәлізінің арқасында туристер бұрынғы жол азабынан құтылды. Джейннің мамандығы тарихшы, Лондонда тұрады. Түркістан шаһар және Яссауи кесенесі жөнінде ертеректе Қазақстан туралы кітаптан оқып білген екен. Жұбайы екеуі әдейін саяхаттап келіпті. Сапардан алған әсерлері де керемет. Қазақстанға алғаш келуіміз Түркістанның тарихы шынында да өте қызықты екен. Өзге қалалардан бөлек туристік орталық ретінде дамып келе жатқаны көрініп тұр. Саяхатшыларға да қолайлы жағдай жасалған. Бәрін айтты, бірін айт. Халықаралық көлік дәлізі сан ғасырдан соң Ұлы Жібек жолын қайта жаңғыртып отыр. Жоба аяқталса, оның еліміздің экономикасына тигізер пайдасы орасан. Өйткені көлік қызметі экспорты жыл өткен сайын табысты бизнес түріне айналып келеді. Мәселен, қазір Еуропа мен Қытай арасындағы тауар айналымы жылына шамамен 800 миллиард долларға жетіп отыр. Ал бұл көрсеткіш алдағы уақытта артпаса кеммейді. Сондықтан халықаралық көлік дәлізі ел үшін үлкен табыс көзі, ырыс пен дәулетке бастайтын несібелі жол. Қани Қалмаханов, Мақсат Тәсінбеков, Апта.кз.